Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Құрметті Батыс жұрты, біз, Түркиядағы қазақтар, сіздердің талаптарыңызға қолдау білдіре отырып, Алладан берілген сый, атадан берілген мұра әрқашан әр халықтың мүддесіне жаратылуы тиіс екендігін айтамыз. Иә, халқым, біз сіздерменен біргеміз үнемі. Біз алыста жүрсек те, сіздердің жандарыңыздай көреміз. Сондықтан сіздерді біз қолдаймыз. Алла жар болсын бәрімізге де. Біз қазақ елін қолдаймыз, біз сіздермен біргеміз. Біз сіздермен біргеміз. Ел тосқан түрде келетін мүлде жайдарлы. Сол жылы бірақ әдеттен жырақ көрінді шынық айбарлы. Тоңдырды мені, тоңдырды сені, желтоқсан желі ызғарлы.